армысыздар, ұлттық арнада айту оңай. Біз бала бақытты болу керек дейміз. Алайда баланың өзі бақыт жолын іздеп таба алмайды. Сол жолға салатын, бағыттайтын атана керек, қамқорлық пен мейірімділік қажет. Бүгінгі хабарымыз осы жайында. Роза мен Луара қазір 6 баланың анасы. Апалы сіңілілі қыздар оларды 2012 жылы Орал қаласындағы балалар үйінен асырап алған. 6 баланың 5-еуі қыз, 1-еуі ұл. Олардың үлкені Дана тұрмысқа шықса, қалғандары әлі мектепте оқиды. Балалар да бауырмал болып өсіп келе жатыр. Апалы сіңілер міндеттерін өз ара бөліп алған. 6 баланың қарны тоқ, киімі бүтін болуы Розаның мойнында болса, Луара олардың тәлім-тәрбиесіне жауапты. Облыстық білім басқармасы таяуда Луараны балалар үйіне бас етіп тағайындады. Ал бір екіш қосыл отыр аппарат. Бала кезден өлеңге бар махаббат. Келіп тұрған арына, тамырландай балаңа. Тағы да бір ұрын мұзда шапалық. Келіп тұрған арына, тамырландай балаңа. Тағы да бір орныңызда шапалық. Келіп тұрған арына. Ой, терлетіңіздер, келіңіздер. Келіңіздер. Сиясыздар ма? Сиямыз. Көңіл сиса бәрі сия ма? Әрине. Луара үлкені ме? Жоқ, Роза үлкен менен. Роза үлкені. Екеуіңіз бірге туғансыздар ма? Жоқ, бөлеміз. Бөлесіздер. Мұндай қадамға неге бардыңыздар? Біздің достарымыз 2012 жылы Сәния марқұм қайтты. Ал одан бір жыл бұрын сол 5 қаңтарда Сәнияның жолдасы қайтты, Берік. Сол Сәния қайтқанда Айгерім мен Дананы балалар үйіне тапсыратындай жағдай болды. Айгерім мен Дана кім? Дана деген үлкен қызымыз, ол қазір тұрмыста. Немереміз бар, жиеніміз бар. Али деген 2 жаста. Айгерім деген мында отыр. Сол кезде апам Роза, ол жалпы Аллаға құлшылық етіп, мейірімділікті, жетімдікті, жесірлерге, мұқтаждарға көп көмектесетін адам. Сол өзім денсаулығымнан өте алмаймын, барлық құжаттарды тапсырғанда қамқоршылық органы мен жібермейді денсаулыққа байланысты, сен ал шеш деп маған ұсыныс жасады ма? Ұсыныс жасады. Мен 3 күн ойландым, өйткені мен педагогпын. Маған ең бірінші олар жасөспірімдер, Дана 9 оқып жүрген кезі, Айгерім 5 оқып жүрген кезі. Жақсы танып араласқан менде әр отбасының өзінің ерекшелігі бар, тәрбиесі бөлек деген сияқты, қазаны бөлек. Соны ойландым 3 күн. Жетімді көрсең жебей жүр дейді ғой. Сауапты екен. Екеуміз тұрмыс құрмағанбыз. Екеуміз осылай өзіміз үшін өмір сүргеннен гөрі мәнді де сәнді өмір сүруіміз керек, мағыналы деп. Содан Айгерім мен Дананы нағашы әжесінің қолында болды. Ол кісінің құжаттары болмады, денсаулығынан жағдай болмады. Бұларды кәмелетке толмағандар бейімдеу орталығына тапсырады үкімет. Мен білім басқармасына жұмыс істеп жүрген кезде сол орталықтың жетекшісі болдым. Бақылауда менде болды сол мекеме. Күн сайын екеуміз кешке қарай қыздар өткеніне үйде тәрбиеленген қыздар ғой. Жатырқамасын, өздерін жалғызсырамасын деп сол кәмелетке толмағандар бейімдеу орталығына күн сайын барып тұрдық. Қарап қыздардың құжаттарын мен жинадым. Оның енді білесіз ғой, құжаттары көп болған менде. Мен өзім қиынсынған жоқпын, өйткені ешбір жерде есепте тұрмасаң, денсаулығың шүкір болса, білім басқармасынан жақсы мінездеме берді, өйткені жұмыста 13 жыл сол жерде жұмыс істедім, тәрбие бөлімінің бөлім басшысы болдым. Оған дейін ауыл мектебінде тәрбие жөніндегі орынбасар болдым директордың. Тәрбиені қатырам деңізші? Иә, солай деуге болатын шығар деп ойлаймын. Сондан жүргеннен кейін. Содан балаларды таныстырып өтіңізші. Таныстырайын. Ең шетте отырған Камила. Иә. Қай сыныпта оқиды? Камила 8-ге көшті, 7 бітіріп жатыр. Иә. Одан кейін Ренат, Камиланың ағасы, 9 бітіріп жатыр, 10 сыныпқа көшті. Одан кейін Айгерім 9 бітіріп жатыр. Бұл балалар жаңа кәмелетке толмағандар бейімдеу орталығына барып жүргенде жаңа Айгерім мен Данымен бірге сонда болды. Бірге болды. Бірге болды. Бұлар өздері барғылар келді ма сіздерге, жоқ өздеріңіз?
Жоқ, өздері сұранды, сонан таныстық. Бірақ білесіз ғой, заң бойынша патронаттыққа үш баладан артық бермейді. Иә. Сонда мен алдымен үшеуін алдым. Кім-кімді? Айгерім мен Дананы алдым, сосын Лунараны алдым. Лунараны? Одан кейін Лунараны үш жыл өткеннен кейін өз атыма қыз жасап алдым. Аты жөнін өзгертіп. Иә. Дана күйге шыққан. Әр үйде бір жекеменшік бала дейтін болады ғой, өзі бірге тұрғанбыз. Жоқ, оның да өзінің тарихы бар. Иә. Оны айта жатармын. Әлде қазір айт десеңіз біз. Қазір айтыңыз, иә. Дана мен Айгерімге барып жүргенде жаңа қыттай балалар жүгіріп шығады, апамды қоршап алады. Тәттілерін үлестіреді. Солардың ішінде осы Диана болды. Есімі Диана болды. Ал Айгерім мен Данамен мен сөйлесем, құжаттардың мынаусы бітті, мынаусы біткен жоқ. Бұйырса бір-екі айдан кейін сіздерді алам деп. Сол құжаттың бәрі біткен күні тамамдағанда мен айттым, мен құжаттарың дайын, бұйырса үйге барамыз дегенде, орыс тілде болды. Зеленов деген ауданы бар, орыс тілде аудан, не, тұрғындар көбірек. А когда мои документы будут готовы деді бізге, Руз екеумізге. Иә. Сосын апам айтты, екі қыз алдың не, үш қыз алдың не, алайық шеш, сұранып тұр ғой деді. Содан Дианаға бөлек құжат жинадық. Келгенде бұл бірінші күні қонғанда үйге Дана үшеуі келді ғой, можно я вас буду мамой называть дейді. Содан кейін мен не себептен екенін білмеймін, апам күледі ғой, сен мен сатып жібердің ғой, менің мойныма жабысып мен арқылы шығып алдың да Луараға барып мама дедің деп ойнап айтады ғой. Сонда мүмкін сәбилер шынымен де өте нәзік сезімтал болады ғой. Олардың ақыл санасы, іс тәжірибесі болмаса да жүректің сезімі мықты болып тұр ғой. Апамның денсаулық бойынша оны ары қарай атына жаза алмайтынын біліп пе, әлде мен жылағанымды көрдім ба, үш күн қатарынан бұларды көріп соны есіткен сыналап. Мына екі батыршы. Бұл екі батыр менің бауырымдағы балалар. Мен неге бұларды студияға алуға апамнан сұрап сіздер шақырғаннан кейін? Өйткені біз елудегі адамбыз, біз таңнан кешке дейін жұмыстамыз. Ал бұл балалардың біздің отбасын жатсынбай біздің бауырымызға кіруіне үш бауырларымыз себепкер болды. Ең үлкені Гүлсезім, қазір Түркия мемлекетінде аспирантурада оқып жатыр. Ол біздің Данамен құрбылас, екеуі дос болды, сырлас болды. Рахат Айгеріммен құрбылас, Айгеріммен екеуі бірден тіл табысып кетті. Ал Алихан Лунарыға бауыр басуына үшеуі бірден әсер етті. Келгеннен. Бұлар кімдер сонда? Бұлар менің үлкен апамның, бөле апамның қыздарының балалары. Біздің кәнгі семьямыздың бүкіл салт-дәстүрін бір нәрсесін түсіндіріп қажет емес, осы балалар арқылы. Бұлар бәрі бірге тұра ма? Бірге тұрады. Бірге тұрады? Бірге тұрамыз. Бәріңіз бірге тұрасыздар? Апасы, сіз бірден айтсаңызшы, сөзді де өздеріне беріп қоясыз ба? Еңбектің көбісі сіздікі сияқты ғой. Бастаған сіз. Да, бастаған осы. Иә, қалғандар қоштаған екен. Не себепкер болды өзіңізге? Менің өзімнің балалығым себепкер болды. Мен ата-анамнан өте ерте қалдым. Жетімдікті, мұқтаждықты көрдім. Бұл балдарға қарап жаңа досымыз қайтқанда өмірден кеткенде бұл балдардың тағдыры мені өте ойландырды. Жаңа Дана мен Айгерімнің балдардың бақытты болғандарын қаладым. Біздің жанұяда біздердей түсінетін ортада болса, бұлардың өмірде жолдары табылып, ары қарай өздерінің жолдарын тауып кетеді деген ойменен, сондай үмітпенен осы балдардың барлығын жаңаға алуға, олары жаңа айтып отыр ғой енді, сіңілім, мен күштедім. Қанша балаларыңыз бар сонда өз барлығы? Енді алтау алдық та сегіз бала тәрбиелеп отырық қой. Сегіз бала, иә. Біреуі күйеуге кетті. Біреуі тұрмысқа кетті. Біреуі жаңа колледжде оқып жүр. Колледжде оқып жатыр. Қалғандары мектепте. Қалғандары мектепте. Қалай тәртіптері қалай өздерінің? Тәртіптері тамаша. Келген кісілердің сабақтары қалай? Сабақтары өте жақсы. Өнер. Өнерге қалай? Сурет салады. Жаңа ән айтып отырды ғой. Бассейні бар. Жүзуге бара ма? Қолөнері бар. Гимнастикасы бар, спорттық. А онда өздерінен әңгіме сұрайын. Кім? Үлкені қайсы? Сен ғой деймін, Батыр, иә? Айгерім. Айгерім, айта ғой. Айы болса да үлкен ғой. Өзіңнің әке шешең есіңде ме? Иә. Неше жасында еді ол кісілер? Әкемнен 11 жасымда, ал анамнан 12-де. Мына туысқандар қалай қарап жатыр? Жақсы, өте жақсы. Өзге балдардан басқа дейді. Басқа дей ма? Кімнің арқасы ол? Алуар апа мен Роза апа. Екі апалардың арқасы ма? Иә. Ұрсатын кезде ұрсып талатын шығар, өйткені Роза апаның мінезі өші қатты сияқты. Иә, әрине. Өйткені балалар болған соң ұрсады ғой кейде, біз бәріне айтпесе еркелете беру. Иә, ұрсатын кезде ұрсу керек әрине, былай үйренбейміз ғой. Солай. Мына ұлдар кішкене бұзықтау келеді ғой, айтқан тілдеріңді ала ма сендердің кішкене? Иә, біздің балдар басқа балдардан жақсы сияқты. Жақсы сияқты ма?
олардың шамалас балдарына қарасақ, олар телефон ойнап былай түңіліп қалатын балдарға ұқсайды. Yeah. Ал біздің балалар ашық, сосын ешқашан өтірік айтпайды. Қалай сабақ? Мен сабағым өте жақсы. Қалай тұсқандар екеу? Жақсы, мен оларды өте қат жақсы көрем. Жаңа Айгерім айтқандай, бір жерге кетіп қалса сағынамыз бір-бірімізді. Не деп айтасындар өсілерді? Дәуме әлән деп айтамыз. Ау? Кличкаларымыз бар дейсі. Лаура паға дәуме дейміз, Роза паға әлән. Өскендегін боласың? Мен суретті жақсы салғандықтан дизайнер болғым келеді. Әрине, дизайнерлер мықты сурет салу керек. Біздің мынаның бәрін сәндейтін дизайнерлер кейде керек, таба алмай жатамыз. Батыр, сен де мінезің салмақты ғой деймін. Мен атым Истелев Ренат, 10-шы класс бітіріп жатырмын. Иә. Экзамен тапсырып жатырмыз. Не жоспар? Железнодорожныйға түсіп, машинист болғым келеді тұр. Темір жолда сен келе ме? Иә, темір жолда. Иә. Қазақша үйрендің ба? Үйренді. Үйрендің бе? Менің атым Зонара. Иә. Диана деген атың қайда қалды? Құлағына ата айқайлады ғой, азан шақырып, Лунара деп қойды. Лунара деп қойдыңыздар ма? Иә. Ұнай ма атың? Анаңа ұқсайды ғой дей ме атың? Иә. Иә. Содан кейін. Қайсысын сен? Сонымен Роза апайдан кетіп қалдың ба сосын? Лунара. Әлеңкен сатып кеттің бе? Лунара апайға сатып. Екеуіне бір дейсің ба? Ой, айналайын. Сабағың жақсы ма? Иә. Жаңа сен келдің ғой, келгеннен кейін сен бұқсылардың сені асырап алатынын білдің бе өзің? Айтыпсың ғой, менің құжатым қашан дайын болады деп. Білдім. Білдің бе? Неге? Өткен саған жақсы көзбен қарады ма? Иә. Сендердің бәрінің жолдарың болған. Мына өмірде адамның тағдыры әртүрлі ғой. Әртүрлі тағдырмен балалар үйіне түседі. Бірақ дәл осындай қамқор жандар бәріне бірдей тап бола бермейді. Мына апайларыңа біз бүкіл елдің атынан алғыс айтамыз. Бір сұрағым болып тұр мына Роза аналарынан. Осы біз туған өзі балаларымызды, 3-4 баланың өзі бір отбасында бір-бірімен келіспей жатады да. Осы кісі осындай келіспеушілік жағдайды балаларының қалай шешеді екен? Мен енді балалардың ортасында келіспеушілік жағдай болды деп айта алмаймын. Оны шын айтамын. Біздер жаңа балаларды жүрекпен өзіміз сезініп, балдар бізді көзбен түсінеді. Мен өзім сондай адаммын. Жанымда айқай шуды жаратпаймын. Біріншіден, екіншіден жаңа жұмыстан келе жатқанда, жаңа Лара болсын, басқа балдар болсын, келе жатқанда сендер жұмыста бір жағдай болса, бір нәрселерің келіспесе, ашуланып үйге кірмеңіздер деймін. Сырттан бәрін тастап кетіп, үйге кіргенде көңілді мына балдардың жаңағы көңіл күйлері түспей, жаңа біздің қасымызбен қалағымызға қарамай, сондай жаңа біз алғаннан кейін сол тәрбиемізді көрсету керек деймін. Ой, рахмет. Бәрімізге де ескеретін дүние екен. Қазір уақыт дейтін өте зымырап өтеді ғой. Жаңа сіздер 5 жыл бұрын ба, 6 жыл бұрын ба? 5 жыл бұрын. Енді мына көрдіңіздер, ол кезде кішкентай шығар бәрі. Бәрі кішкентай, мына бүгін қазір есейіп, ер жетіп, бой жетіп қалды. Мына біз Орал қаласында сол балалар үйінде тәрбиеленген әпкелі, інілі екі баланы шақырдық. Тәрбиешілермен бірге бір керемет тәрбиешілері бар. Жалпы біз бір нәрсені байқадық, мына балалар үйінде балалардың жақсы болмағы, қоғамға араласып кетпегі көп нәрсеге байланысты, соның ішінде бірінші кезекте тәрбиешілеріне байланысты. Осы біз Алматыда балалар үйінде де бір мықты тәрбиешілерді білеміз. Балалары кәдімгідей жақсы болып, қоғамға араласып, өз орнын тапқан жандар. Сол Оралда да, Батыс Қазақстанда да сондай бір тәрбиеші бар екен. Хамар Сәрсекенова апай, бүгінде зейнеткер, жетістікке жеткен балалары өте көп. Олар жайлы сюжет көрейік, экранға жер салыңыздар. Қамар Сәрсекенова үшін бүгін ерекше күн. Себебі тәрбиелеген балалары арнайы іздеп келді. Оларға Қамар өз анасындай боп кеткен. Бір топта тәрбиеленген 20 баланың бірі Мұхамбет Жакеев. Ол 7 жасынан бастап осы Орал қаласындағы балалар үйінде өсті. Қазір ол ұлттық ұланның Батыс өңірлік әскери бөлімінің аға сержанты. Ал Әсел Сәрсенова болса педагог.
Света Қажиева бухгалтер-экономист мамандығын меңгерген. Жалпы Қамар Сәрсекенованың қолында өскен балалардың барлығы бүгінде жоғары білімді мамандар. Звондаған сайын біздер келіп тұрамыз. Осылай бізді бір дастарханның басында ол бізді бәрімізді жинауға қол ұшын тигізеді. Звондасамыз, бір-бірімізбен араласамыз. Кішкентай кезімізде қалай араластық, өскенде де тағы осылай біргеміз қазірде. Рахметімізді айтамыз ол кісіге. Көп ақылын, өнегесін біздерге берді, бергенше осы ақыл мен өнегемен әлі де өсіп келатырмыз. Өсеміз, араласамыз да, оны өте жақсы көреміз, қадірлейміз. Мына Гүлді сол Қамар апайдың бір тәрбиешісі осында консерваторияда оқып жатыр екен. Бүгін мемлекеттік емтихан тапсырып жатыр. Аты Ұлпан деген қыз беріп жіберді. Апайымыз келеді, шәкірті. Беріңіздерші деп. Қамар апайды Мұхаммед пен Гүлнәр үшеуін бірге ортамызға шақырайық. Келіңіздер. Құтты болсын. Құшағыңыз гүлге толсын. Осы шәкірттеріңіз жан-жағыңыздан қаумалап алып жүрсін. Ұлпан беріп жіберді, өзі емтихан тапсырып жатыр. Хабар біткен соң келем деді. Рахмет, рахмет. Ұлпан кім еді? Ұлпаным деген осы бала кешенінде деген болған кішкентай қызым менім. Олар деген 7 жасынан келген маған, 10 бала кішкентай, соларды осылай өсіріп өндіріп, қазір деген мына нені бітіріп жатыр, консерваторияны бітіріп жатыр. Қай оперная певица? Ән айта ма? Иә, ол ән айтады. Сол балалар үйінде тәрбиеленіп сондай деңгейге жетті ме? Сондай дәрежеге жетті, иә. Иә. Біз сіздің шәкірттеріңіздің бәрі мықты деп естідік қой. Мен деген өзім енді мақтана бергім келмейді. Бір мақтаныңыз. Бүгін болады, бүгін мақтануға болады. Енді мақтанатын балам отыр қасымда. Мұхамбетіңіз ба? Мұхамбетім отыр, да? Енді 10 баламда біреуі де жаман болған жоқ. Бәрі де жұмыс тапты, бәрі жұмыс істеп жүр. Үй алып атыр қазір деген мына не программамен беріп атыр ғой жас балдарға. Сол үй алып атыр, Мұхамбетім де үй алды осы. Аха, қазір деген осы балдарым деген солардың арқасында осындай не рақатқа осындай Алматыға келіп отырым. Мынадай киелі жерге келіп отырым. Көп рахмет сұраймын. Осы передачаға да айтуға оңайға көп рахмет айтқым келеді. Осылай мені деген ту Оралдан қазір мен зейнеткерімін. Жұмыс жасамайым. Үйде болсам да осы бала шағаларыма қарасам. Туған өзімнің 2 балам бар. Олар үйленген, үй болып кеткен. Енді қазір осы балдарыма қарасып отырым барымша. Осылай келет маған жаңағы әсел сияқты 2 баласымен, 4 баласымен кейбірде алып қалам бағуға. Балаларын бақтырып кетеді. Өздерін бақтырып жүрсіз, балаларын бағып жүрсіз. Шаруалары бар ғой олардың. Шаруалары бар. Енді мен анамын ғой. Иә. Анамын ғой сол. Енді мен мына жерде бір кішкене фотографиялар алып келіп едім. Көрейік. Біздің жас дәурен көрсетейін деп. Осы мына кішкентай балдарым, мына бәрі де. Осы жерде Ұлпаным бар, мына Әлмерім бар, Светогым бар. Келе алмай қалған Светогым бар осы жерде. Мынау кішкентай кезінде. Біздер 3 коттедж, 3 апай мына осы тәрбиеші апаларымыз осылай. Зілиха Галимгереевна, Райса Сетказиевна деген. Олар да сіздер сияқты ма? Иә, олар да бір-бір коттеджде осылай 20 шақты баланы тәрбиелеп отырды. Тоже керемет балдары деген. Сәлем айтыңыз ол кісілерге. Біздің деген тәрбиешілеріміз, Биязгүл апайымыз, Бибігүл апайымыз. Енді мынау деген бұрында бізде жұмыс істеп кеткен осы біздің кішкентайымыздан осыларды алып келатқан Жанаргүл апайы, Нагимова Жанаргүл деген. Қазір садикта директор болып істейді, заведующий садика. Вот. Соның үйінде қонақ болып отырмыз. Бірінші маған келді, сосын оған бардық, солай бір-бірімізге қыдырып жүреміз осылай. Жақсы екен онда өмірлеріңіз. Балдарымыз бізді ұмытпайды, біздер балдарымызды ұмытпаймыз. Жақсы екен онда. Осы. Анамыз орыс болды. Екеуің әпкелі інісің, иә? Інім. Сонда оны Мұхамбет атап, бірақ біздер Миша айтып жүрміз. Миша деп жүрдіңіздер ме? Иә. Бұл енді Гүлнар деген апасы, Наташа деген де апасы бар. Екі апасы, олар да. Оның кішкентайлар болғасын, ол шыға алмады. Сол келгенде бір қыдырып жүргенде түскен кезіміз. Біздің Мишамыз деген жақсы футболка ойнайтын еді. Бишіде болды біздің Мишамыз міне. Билеп ту Әзербайжан Бакуға барып келді. Гран-при алып келді. Бірге барып. Иә, бірге барып. Әзербайжанға барып гран-при алып келдіңдер ма? Иә, гран-при. Не биледіңдер?
қазақ. Қазақ ұлттық. Қазақ ұлттық. Ұлттық бейі ол. Ұлттық бейін білендер ме? Сосын біреу греческий. Сен өзің кадет корпусын бітірдің? Иә. Иә? Кадет корпус. Қазір аға сержантсың. Сол батыста ма? Батыста. Мен металды ала бастапсың ғой. Иә. Бұрын Атырауда қызмет еттім. Атырауда. Не істедің? Барлау ротасында, арнайы мақсаттағы барлау ротасында қызмет еттім. Сол жаңа 5 жыл барлауда болған үшін медаль жаңағы берген. Мынау мерекелік медаль. Жаңағы 20 жылдығына, қарулы күштер 20 жыл толған. Ар жағында да біраз нәрселер тұрған сияқты. Ар жағында мынау мен не? Қазақстан альпинисті мына жерде жаңағы медеуде көтерілдім. Тауға көтерілдің? Иә, тауда. Ондайың бар ма? Иә, ондайың бар. Амангелді шығына көтерілдік біз. 4 километр. Мықты қой мен балаңыз. Иә. Иә. Сосын мынау бірінші жаңағы парад. Әскери парадқа қатысқан үшін. Әскери парадқа. Иә, мынау жаңағы дене шынықтырудан үздік мынау жаңағы медаль. Айттым жан жақты балдарым деген. Жан жақты. Жасың нешеде? Жасым 26-та. 26-та. Иә. Қызың бар ма? Қызым бар, иә, Оралда. Оралда. Үйленіп қашан? Бұйырса келгеннен кейін. Неге ерте деп жүрсіздер? Өздеріңіз күйеуге шығып алдыңыздар ма? Өздеріңіз күйеуге шығып алдыңыздар. Әлі ерте дейсіздер. Бірақ оған ерте ғой. Оған ерте. Бала секілді көресіздер ғой сіздер әлі. 26-ға келді ғой, енді қашанғы жүре береді. Жібермейміз. Сіздің үлкен әпкеңіз бар, иә? Жоқ, бізде тағы бір апа бар, апамыз бар. Иә, әпке. Бізде әпке деп айта береді жалпы. Апаңыз бар. Ол күйеуде. Иә. Күйеуде. Сіз де күйеудесіз. Мен қазір Алматыда тұрамын. Алматыда тұрып жатсыз ба? Бүгін келіп қуанып жатсыз. Иә, өте. Қалай? Кешеден бері бізді құдыртып жүр. Күйеуі мен екеуі бізді деген Көктөбеге апарды. Көрсетпеген жер жоқ, қана тауды көргенде тіпті мен қазір эмоция отты сондай. Бірінші рет көріп тұрсыз ба мұндай тауды? Иә. Көрмегенсіз ба? Жоқ, көрген жоқ. Көрдіңіз бе? Сіз мейірімділіктің арқасында осы балаларыңыздың арқасында осындай қуанышқа ие болып отырсыз. Арқасында осындай. Мен тіпті сөз жоқ айта алмай отырым осындай не. Бұл төбем көкке жетіп отыр, ал шынымды айтайын, балдарымның арқасы. Тамара апайларыңыз бұрыннан осындай ма еді, көңілшек па? Иә. Қалай қарады сендерге? Жақсы қарады. Өте жақсы қарады. Біз қазір бір бірімізге қонаққа барамыз. Менің уақытым болса, мен қазір Оралға барамын. Апам және інім, олар Оралда тұрады. Иә. Қазір балам кішкентай, қазір бармаймын, 2 жаста. Бірақ олар келеді Алматыға. Өздері келіп тұрады. Оларға ұнайды. Неше жастан бардыңдар балалар үйде? Әке мен шеше жол апатынан қайтыс болды деп естідім ғой. 8 жаста. Екеуі бірдей, иә? Үшіміз. Мен 5 жасында түстім. Сен 5 жасында? Мен 5 жасында. Әкең қазақ? Әкелерің қазақ, иә. Аналарың орыс? Иә. Жол апатынан екеуі бірдей кетіп қалған? Иә. Руымыз келді. Руын сұрамай қой, қазақ дей берейік та. Апасын атап айтып отыр. Айтып отыр, иә. Әкесі мақтанып жүр бұлардан. Оңай болған жоқ бастапқы кезде. Бірақ мынандай адамға қолына түскеннен кейін бұл кісілер, мен бір байқағаным, жаңа айттым ғой, тәрбиешіге көп байланысты деп. Мұхаммед апайың туралы айтасың ба? Иә. Иә. 10 жаста келдік қой, енді біз 7 жасқа дейін мен бірінші балалар атынан бөлек бір не болды. Балалар кешен сонда болдым. 7 жаста келгенде келді ол. Осы кісі келді бізге, қамай апа, біздің мамамыз. Басында апа деді, одан кейін болды. Мама деп кеттік енді. Мама дейсіңдер ба? Мама дейміз, әліге дейін мама дейміз. Мамамыз ол. Қонаққа барып тұрамыз, жиі аламыз. Мейрамдарда, туған күндерімізде жиі аламыз. Өте қадірлейміз ол. Рахмет. Біздің келесі кейіпкерлеріміз Павлодар облысы Екібастұз қаласында тұрады. Өздері жас, 30-ға жаңа толған Азамат пен Гүлперизат. Өздерінің бір ұл бір қызы бар. Олар сол балалар үйінен апалы сіңілі 2 қызды тәрбиелеп алыпты, бағып алыпты. Мен ойладым, неге екен деп. Жарайды, мынау үлкенді Роза апай мен Луара апайлар, бұлар кішкене өмір көргеннен кейін тәрбиелеп алып отыр. Бұл кісінің мамандығы Қамар апайдың өзінің тәрбиешісі. Азамат пен Гүлперизат 30 жаста осындай қадамға неден барды екен деген сұрақ мені мазалайды. Өздерінен сұраймыз. Алдымен сюжет көрейік. Гүлперизат Өтебаева өрнек тоқып кесте тігумен айналысады. Қазір бұл өнерге қыздарын да баулып жүр.
Осыдан бірнеше жыл бұрын Гүлперизат теледидардан тастанды балалар жайлы бағдарлама көріп қалады. Балаларға қатты жан ашыған келіншек бала сұрап алуға бел байлайды. Күйеуіме айттым. Күйеуіме сұрадым, қалай келісесің ба деп. Күйеуіммен өмірлік жолдасым ғой. Қолдады. Иә? Бұл ниетін отағасы Азамат та құп көріп, бірден іске кіріседі. Сөйтіп көп ұзамай ерлі-зайыптылар балалар үйінен Ділназ бен Аружан атты апалы сіңілі қыздарды асырап алады. Өздерінің бір ұл, бір қызы бар болатын. Қазір Гүлперизат 4 баланың анасы. Төрт баланың ата-анасы Гүлперизат пен Азамат бүгін айту оңайға екі бастыздан арнайы келді. Ортамызға шақырайық. Келіңіздер, түрлетіңіздер. Ой, көрпелерін арқалап алып келе жатыр бұл жерде. Иә, жүріңіздер. Жүріңіздер. Қалдарыңыз қалай? Екі бастыздан келдіңіздер ме? Иә. Аха, мына батыр. Алдап қойдық бұны. Алды, әйтпесе айғай шу шығарама қазір. Үйде кішісі болсы ма? Иә. Жасы нешеде? Жасы 2-ден асты. Үш әпкесі бар, рақат шығар. Еркелеп жүреді бұларға. Иә, иә. Қыздардың аттары кім? Аружан, Ділназ. Арайлым, Ділназ, Аружан. Өзім жата сұрап алдым. Өздер бір-біріне ұқсайтын секілді, үшеуі де бір-біріне. Екеуі де келеді. Балалар бәрін біледі. Иә. Бәрін ашық айтасыздар. Солай ғой. Жаңа бір хабарды көрген соң, сіздердің передача себепкер болды. Қай хабар еді? Тараз қаласынан. Мен осылай тігістігіп отырам. Иә. Естіп қалдым, телевизор қойып қойған. Тараз қаласынан 3 баласы бар екен, тағы да 5 бала асырап алған. Иә. 8 балалы болып. Мен соны естіп қалдым, дауысын қатты шығарып қойдым. Осы айтуға оңай передачада сіз сөйлесіп отырсыз ол кісілермен. Сосын мен бұрыннан өзім ішімде болатын. Ол кезде біз үйіміз 2 бөлмелі, сосын кейін үлкейткесін қолға алам деп жүргем. Сосын ертесіне тағы көрсетті. Российский каналдан көрсетті. Ол жақта 4 баланы алыпты. 4 бауырды. Бір үйдің балдарына сұрап алыпты. 3 күн қатарынан сонда передача болды. Сосын ертесіне қайталап көрсеттік. Сөйткен шығармыз. Жоқ. Үшеуі де үш түрлі, бірақ бәр бала асырап алды. Біз көрсеттік па? Сіздердікі бөлек. Сосын Российский канал бөлек, тағы бір не бөлек. Әйтеуір көз алдыңызда қайта-қайта сондай хабарлар келе берді. Иә, 3 күн қатарынан болды ғой. Содан? Содан мен ішіме сыймады да сұрадым күйеуімнен, жолдасымнан рұқсат бере ма, енді ақылдасам ғой. Қолдады. Өзіңіздің қызыңыз бар ол кезде? Арайлым. Қызымыз да бар, ұлымыз да. Ұлыңыз да бар кезде. Иә, бар. Ол кішкентай еді. Содан келісті күйеуім. Екеуі бір мектепте оқыған қызым мен 11-ші мектепте оқиды. Қызым Ділназ да сол жақта оқыған. Ділназ да, Аружан да сонда оқыған. Арайлы мен Ділназ екеуі бір-бірінен айнымай тұр ғой еді. Бір үйдің кәдімгі баласы бір атағында тұрған. Айтады, үшеуім ба дейді. Пасын бірге. Үшеуім ба деп айтады ма, үшеуінде? Бірге киіндірем ғой. Сосын көрген кісілер үшеуім ба дейді. Одан Аружан бойы сәл кішкентай ғой. Енді жасы кіші ғой, 1-ші сыныпта оқиды. Сын жоқ деймін, айтпаймын, бірақ не істеген, өзім туған балдарым деп айтамын. Сосын балалар үйіне бардым. Күйеуім қолдағасын балалар үйіне барып, екеуі жүгіріп шықты. Аружан ән айтып берді маған, ана туралы. Не деді? Жүрегім ақмама деп соғады деп ән айтып берді. Кәдімгідей не қып қалдым, жақсы көріп қалдым. Басқа балалар бар, бірақ екеуіне көңілім қатты кетті. Сосын күйеуіме айттым, күйеуіме көрсеттім, суреттерін көрсеттім, күйеуімде қолдап, бірге документ дайындап, кедергілер болды, 2 бөлмелі үйіміз болды. Балалардың әр бала не сүйесі мен деген рас екен, иә? Рас. Содан кейін үй кеңейді ма? Иә, аяқ асты. Үй алдық, аяқ астынан. Ойламаған жерден. Үйімізге доплатамен, кішкене ғана қосып, сол 3 бөлмелі үй. Сол кездесіп, сол үйге көшіп, қыздарды сол үйге алдық. Енді бөлмелерін дайындап қойдық. Документпен жүгіріп жүрген кезде. Сіз, Азамат, шыныңызды айтыңызшы, басында бала сұрап алайық дегенде қарсы болған жоқ. Мен айтқанда сразу қолдадым, өйткені үлкен жанұя болғанын қалаймын. Иә. Өзіміз бір қарындасым бар, екі
екеуміз ғана. Енді үлкен жанұя болған армандайтын едім. Енді ол жаңа табатында сіз ғой, енді бағу керек балаларды. Қазір қорқады ғой көбісі, балаларды қалай бағамыз, қағамыз деп. Несібесі бар әрқайсысының. Ешқайсымыз аш жүрген жоқпыз. Біздің жеген тамақты осылар да жейді. Ешқандай қиналып ол тамақ жағынан, киім жағынан қиналмаймыз. Бұлар келгеннен кейін өмір өзгерді ма? Бір өздеріңіздің туған қыздарыңызда бір бауырмалдық пайда болды ма жүректе? Қалай болады екен? Енді мен көп ойландым, өткен жауапкершілік көп қой. Жеңіп кете берді ана алғым келген сезім. Болмайды, болмайды, менің қолымнан келеді. Ана күні түні ұйықталмай 7 ай документ дайындадық екеуміз. 7 ай жүгіріп жүргенде уже соңында жылады аружан, жылау көзі. Енді қашан алып кетесің? Қашан алып кетесіңдер? Ол сенбейді ғой, алдап жүр екен деп ойлайды ғой. Айта алмай, енді асырап аламын, мамаларың боламын деп бәрін біліп жүр екен. Біліп жүр ма? Айтпай ақ біліп жүр. Сосын бір күні айттым, мен сендердің мамаларың боламын, қалайсыңдар ма? Деді, енді қашан алып кетесіз деді. Сосын мен айттым, үшінші документ аз қалды бітіруге дедім. Мен келесі жұма тағы бітпеді, келесі жұма барсам, мама, үшінші документ бітті ма деп. Сосын күліп жібердім, алдынан жүгіріп шығатын болды мама деп. Сосын гостевой алғанда үйге қонады ғой екі күн. Уже суббота воскресенье үйге қонғанда понедельник өзі сол балалар үйінен сабаққа бару керек. Апарсам қалмаймыз деп жылап, жаңағы үйде жақсы, өзі орысша сөйлейді, дома хорошо, дома лучше деп. Қазір қазақшасы қалай? Жақсы, қазақша үйренді. Әрең алды ма? Сен өзің барғың келді ма? Иә. Иә, қалай? Мама дейсің ба, ана дейсің ба? Мама. Иә, қалай? Ана күшті ма? Әкеңді кім дейсің? Папа. Папа дейсің ба? Анаңды жақсы көресің ау деймін өзің қатты? Иә. Жаңа ана туралы ән айтып беріпсің ғой алғаш кезде, иә? Иә. Сен ба? Иә. Не деген ән еді? Кеттім. Одан кейін ұмытып кеттің ба, анаң болғаннан кейін? Үйдің еркесі сен ғой деймі? Екеуі. Екеуі ерке ма? Біреу қыздың еркесі, біреу ұлдың еркесі. Иә. Ал басқа әпке сіңілілеріңге бер, әпкелеріңге. Не дейді екен? Әңгіме айтсын. Сен бір күнде байып кетіпсің ғой, бірдей. Екі бірдей сіңілі болып. Рұқсатын алды. Рұқсат сұрады ма сенен? Yeah. Сен бай қызғанған жоқсың ба? Көп балалар қызғанады ғой ата-аналарын. Жоқ. Қалай екен? Қазір қалай? Жақсы. Иә. Несі жақсы? Қазір маманың ішінде бөпе бар, соны қақсат. О, балалы үйдің ұрлығы жатпайды. Біз бәрі бөліп үй жинап шай дайындап қоямыз. Өздерің жасайсыңдар ғой бәрің. Құдай осы балалардың ниетіне бола береді ғой. Сабағың қалай өзіңнің? Жақсы. Қыздың үлкені сенсің ғой? Дилназ. Дилназ ба? Дилназ болды үлкені. Дилназ үлкен болды. Енді жасы 10-да Дилназдың. Арай 9-да, бір жас арасы. Аружаным 7-де. Қатар-қатар ғой бәрі. Дилназ, сен ше әңгіме айт. Сен үйде қандай құпия бар, сен де айта отыр енді. Ой қызым, салмақты бұл қызым. Салмақты ма? Сабағың қалай? Үйге кеп жақсы болды сабақ, қолға алып. Сабақ жақсы болып келеді ма? Кішкене жаман. Кішкене жаман. Ол бастап кезде сондай болады, бірақ тырысып оқи берсең кішкене күшті болады. Иә? Мына сабақ кішкене жаман болсын. Атаның ше? Жақсы. Жақсы ма? Жақсы адамдар ма? Иә. Қалай өздерің үшеуің бірдей болып әдемі болып киініп алыпсыңдар, үнемі өсіп жүресіңдер ма? Ұнай ма? Ұнайды. Ұнайды, иә? Сен кішкене үлкенісің ғой? Иә. Былай кейде сіңілілеріңе бұйрық бересің ба? Боп тұрады. Боп тұра ма? Иә. Тіліңді ала ма кейде? Иә. Алады, иә? Алмайтын кездерде болады ғой кейде, иә? Жоқ. Ондай жоқ па? Иә. Мына інілерің ше бұзық па? Иә. Енді сендерге ұл керек па, қыз керек па? Ұлда қызды. Ұлда қызда керек. Онда аналарың тағы да енді. Ой, мен қызым. Батыр ана боласыз енді. Батыр ана боласыз. Азеке, өзіңіз не жұмыс істейсіз? Мен темір жолда жұмыс істеймін. Осы Алматыда қазатықаны бітіріп, сол екі бастызға
жолдама мен жұмысқа барғам. Сол жақта қалдық. Үйлі жайлы болып. Мен қонаққа барғам Ақтау қаласында, ата-анам Ақтаудан өзім. Екібастұзға нағашыларыма қонаққа барғам. Содан? Сөйтіп танысып, үйленіп кеттік, үйлі-күйлі болып. Мен басқа жақтан, бұл басқа жақтан. Иә. Екібастұзда таныстыңыздар. Иә, иә. Өзіңіз Ақтаудың қызысыз. Иә, иә. Аха. Қызым. Азеке, сіз қай жердікісіз сонда? Мен Тараздың. Тараздың жігіті. Тараз бен Ақтаудың қызы Екібастұзда кездесіп, сол жерде өніп өсіп, міне үлкен шаңырақ болып отыр елге үлгі болатын. Оп. Күнде көрсірген адам сияқты. Қымбат апай, қалай біздің бүгінгі кейіпкерлер? Толқытып отырау дейміз сізді. Ғабит Мүсіреп айтпақшы, мен егер шындап адамды танығым келсе, бірақ рет жақсылап қарап алам. Сол кезде оның бүкіл өмірін алақаныма салып алам дейтін сөзі бартында. Осы екі түрлі кейіпкер, мақсаты біреу, мүдде біреу. Мен сол сіздердің қарым-қатынастарыңыздан, отырыстарыңыздан, өздеріңіздің жан дүниелеріңіздің айнасы жанарларыңыздан қарап отырып, осы сауапты іске оймен, ақылмен, жақсы айқын мақсатпен белдеріңізді буып, түйсіктеріңізге бір сабырды түйіп келгендеріңізге сеніп отырмын. Сол үшін шын қуанып отырмын. Шын қуанып отырмын. Екі ананы да, екі ана, апалы сіңілі сіздер, естер, сондай қамқорлықтан балам дейтін ел болмаса, елім дейтін бала қайдан шығады демекші. Мынау біздің Мұхаммед бауырларымыздың бүгінде отанды қорғайтындай, соны қорғағаны үшін кеудесін оққа емес, отқа емес, кеудесін тыныштыққа, бақытқа, Қазақстанның асқақ болмысына, рухани биіктігіне қызмет етіп жүрген азаматтардың сол елдіктің дұрыстығының арқасында, сол жағдайды жасаудың дұрыстығының арқасында, сондай жағдай жасағаннан кейін сіздердей көркем мәншіктің сіңілері сіздер. Батыр мәншіктің. Сіздердің осындай Мұхаммедтерді, осындай біздердің болашақтарымызды шын мәнінде алақанда өз балам деп аяламауға дәттеріңізде шыдамаған болар еді. Елдіктен айналайын сіздің елдегі. Сондықтан мәншіктің жібектей арудың елінен сіздер. Қыздарыңызда мейірім махаббаттың шексіз болуы, хам батырлық пен өжеттіктің, рухтың биік болуы, елдікке қызмет ету сезімінің биік болуы сіздерге тән. Әттең айым, мынау ұлдарды асырап отқан менің сіңілерімнің үйінде азамат жоқ екен. Мен енді өмірімді, мазмұнды өмірімді ел баласының тәрбиесіне шынайы берген адам ретінде ұл баланы ұлша тәрбиелеу үшін мүмкін сұмдық бір тұлға әке болмау керек шығар. Болмай ақ қойсын, оны қайдан таба береміз ылғи тұлғаны. Бірақ бір қасы бар, қабағы бар осы кісілерге білмейін бір әке керек. Қыздар, естеріңізде болсын. Иә, әке керек. Өйткені олардың қазір бұлғақтап, кәдікпіндей аумалы төкпелі жасқа келіп, сол бір кезде сөзбен емес, көзбен көру арқылы көкірегінде сұрақ пайда болатын, сол бір сұрақтарды әкесінен сұрағысы келетін жасқа келіп қап толдарымыз. Сондықтан сол бір кемшілік боп қалмасыншы, ал сіздердің мынау жадағай,
қарапайым, мейірбан жүздеріңізге қарап, аналық махаббаттан кенде болады деп ойламаймын жаным. Сол бір есте болсыншы. Махаббат мәселесі әлде болса, бір дұрыс қарап жіберіп, налдарға бір яке болып жүретіндей бір жақсы азаматтарды мына ішкі ой өрісі бар бір болады ғой. Оралда ондай жақсы жігіттер көп, менің таныстарым өте көп. Мысалы үшін солармен кездесу жасап, солармен кәдікпінде бір мезгіл сабақ өткізгендей қылып па, бір іс жүргізгендей қылып па, солармен налдар араласып жүрсе деген тілегімді айтпай қала алмаймын. Екінші. Нәрсенің аты кім білсем бауырым? Апайдың аты кім? Тамара апай ғой. Тамара апай, мынау адам өне бойы өзінің көзінің алдына таразының екі басын қойып қою керек. Бір басында сөз жоқ, сауап тұр. Екінші басында обал тұр. Екі дүние бар екенін ұмытпасақ, сіз екі дүниенің төрінде болатын адамсыз. Сіз зейнет жасындамын демеңіз. Қайта сіздің қазір ақылыңыз толысқан, мейіріміңіз молайған, әжелік махаббат келіп қалған сондай адамсыз. Сондықтан өзіңіздің кешегі ұяңызға, мынау балалардың бәріне тәжірибеңізбен, мол махаббатыңызбен, әлде болса тек қана балаларды үйде қабылдап емес, жаңағындай балалар жүретін мекемелерде, балалар үйлеріне сіздің барып тұрғаныңыз әлі де сан жанарларды жарқ еткізер еді деген ойдамын. Үшінші, айналайын бетіндегі жылылық. Гүлперизаттың да жасандылығы жоқ. Бір қарапайым адалдық екеуіңіздің бетіңізге шығып тұр жаным. Анау екі қызыма қарап, екеуінің жанарына қарап, екеуінің бұлай еркін отырғанына қарап, мен мысал үшін сіздердің іштеріңізді жарып шыққан перзенттеріңізден түк кемшілігін, айырмашылығын көріп тұрған жоқпын. Сондықтан айналайын, сауапты іске Алланың бұйрығымен келдіңіздер ғой. Еш нәрсе Алланың бұйрығынсыз болмайды. Арманымызға жеттік, осындай бір ойлап едік, алдық деп сағыныштарыңыз басылып қалмасын. Сіздердің мойындарыңызда жаңағы таразының екі басы үнемі сіздермен бірге. Сауаптарыңыз көп болсын. Сауаптарыңыз көп болсын. Рахмет. Жақсы айтып кеттіңіз, ұлдарға да ер азаматтардың тәрбиесі керек деп. Жергілікті жерлерде мынандай әскери ұйымдар бар. Мына менің Бақытжан Бірімбет дейтін інішегім осы балалар үйінің балаларын әскерге дайындаумен айналысады. Бүкіл өскен жолы 7 мамырда осында балаларын әкеп өнер көрсетті. Балалар бәрі әскери өнерге баулиды, спортпен айналысады, шұғылданады. Осында ұйымдар бар. Соларға апарып тұрсаңыздар жетеді, тіпті күйеу болмаса да деген. Біздің ата-бабадан сөз қалған, балаға балық бермей қолына қармақ ұстат деп. Сөйтіп осы артында отырған қыз-ұлдары жас фермер деген жобаға қатысып, жолын аштырып, енді ертеңгі саяхатқа сол жаңағы ұл қыздарын ертіп баратырмыз, көрсетуге. Егін қалай жыртылады, жемшілік қалай егіледі. Малды қалай бағады. Малды қалай бағады. Атқа қай жағынан мінеді. Балалардың өздері айтып береді, сөз берсек. Біз осы СОС Алматы қалашығындағы ата-анасы жоқ балаларға өзіміз осы неше түрлі ағаштарды егіп, оларға көптеген жолдарды көрсетіп, көздерін ашып, сары өзекке барып, мыңға жуық ағашта егіп, және солардың жемістерін 2 жылдан соң Алматы қалашығындағы ата-анасы жоқ балаларға беріп, осы мақсатта жұмыс істеп жатырмыз. Сол жерге барған кезде біз ол жерде алма ағаштың қалай егу керегін, қалай баптап өсіру керегін үйретті бізге. Мыңға жуық ағашты ектік біз. Мыңға жуық? Иә, мыңға жуық ағаш ектік. Роза апай, Лора апай, балаларыңыз жібересіз бе? Ағаш ектіреді, үйретеді жазда. Біздің балаларымыздың өздерінің жері бар, ағаш егетін. Өздері егетін, өздері жері бар дейсіз ғой. Иә. Балаларымыз бар, иә. Халқымыз қашанда жесірін қаңғытпаған, жетімін жылатпаған. Соның айғағы ретінде осы мына келіп отырған жандардың шынайы шуақты мейірімді жүректерінің арқасында осындай міне балаларды тәрбиелеп отыр. Әр жетім баланың арманы: ана сүтін ембедім, құшағыңа еңбедім, аялаған аялы алақанды көрмедім дейді екен. Қай жетім бала болмасын. Сондықтан да сол арманы сондай аялы алақанды көріп отырған сіздердің алдарыңызда мен басымды иемін.
сіздей жандар барда мен ойлаймын біздің болашағымыз жарқын болады. Және өте дұрыс айттыңыз, қазіргі уақытта материалдық база, жетімдердің материалдық базасы сондай құрылып атыр екен. Ол 2015-2017 жылдар дейді. Бұған байланысты республикалық бюджеттен 280 миллион теңге ақша бөлініпті. Яғни бұл базадан бәрін көріп отырады. Балалар қай жерге тәрбиеленіп жатыр, қай жер, бұның ең басты көзі бұл, және айтып кеттіңіз ғой, жетімдер үйдің болдырмау үшін, интернаттардың болдырмау үшін, жәнегі отбасылықына жандардың өз семьясында махаббатты сезінбеген балаларды сол басқа ата-аналар болып, мына сияқты жандар өздерінің үйлеріне қолдарын алып, махаббат сезіміне бөліп, осындай үлкен азамат қып өсіру үшін жасалып жатқан үлкен бір жоба екен. Сіздер тек қана үлкен жоғарғы биіктен көрдіңіздер. Сіздерді айлап отырған осы мына аналарыздың қадірін біліп, бұл кісілерді құрметтей біліңіздер. Психолог ханымдар отыр, Балжан мен Бақыт ханым. Қазіргі заманда білетін болсаңыздар, өз баласын тастап кететін, өз баласына безіп жатқан адамдар өте көп. Сонымен салыстырған уақытта сіздердің жасап жатқан дүниелеріңіз ол үлкен ерлік, еңбек. Біздің сондай адамдарымызға үлкен сабақ болады деп ойлаймын. Және Мұхаммед пен жаңа Гүлнардың апайдың үлкен осындай жетістіктен көрініп жатқанының бірі осы отбасының, сол кісілердің жылулығының арқасы ма деп ойлаймын. Сондықтан бұндай отбасында тәрбиеленген балаларда жетістікке жету мотивы өте жоғары болады. Сонымен жаңа қымбат апайым айтып кетті, бұл жерде ер тәрбиесі, отағасының тәрбиесі қалай жүзеге асады. Енді ол психологтар бойынша былай болады. Мысалы, 3 жастағы балада идентификация деген болады. Идентификация деген ер бала өзін өзі өзінің әкесіне қарап бой түзейді. Менің әкем мынандай екен ғой. Мен үйге келген уақытта анам әкемді былай қарсы алады дастарханда, жылы шыраймен. Бәріміз бірге отбасында отырып, дастархан басында шүйіркілесіп, шай ішіп, белгілі проблемаларымызды айтамыз дейді. Сонда ол міндетті түрде отбасына, жаңағы балалардың тәрбиесіне, отағасының міндетті түрде қажеті болып есептеледі. Сондықтан да енді бұны, бұл жерде мен ойлаймын, орнын толтыратын бір адам керек деп мен ойлаймын. Сондықтан сіздердің ерліктеріңізге бас июге болады. Қалжан. Адамзаттың екінші ұстазы Әбу Насыр әл-Фарабидің тамаша сөзі бар. Бақыт өз басың үшін көксейтін игілік, бақытқа жеткізетін әрекет тамаша әрекет. Бұл сіздердің ең бірінші бақытқа жетелудегі, біз бағанан бер бір нәрсені айтпадық, рухани жанұясының мықтылығы, педагогикалық шеберлігінің өр рухты. На жаңағы Оралға қарасам, өр Махамбет елестейді, топырағының мықтылығы, жастардың жалынан кәдімгідей бір ерекше энергияны байқауға болады. Ал сіздерге қарасам, ұлттық құндылықтарды балаларыңыздың бойына сіңіре отырып, оларды жылы құшаққа салудың өзі кез келген адамның қолынан келе бермейді. Бұл деген тек қана рухы мықты, жан дүниесі өр рухты, һәм ата-аналарға ғана тән қасиет. Мысалы, әл-Фараби айтады, өзгені құшағына алған адам дейді, ол дүниеде тек қана жарықтың құшағында болады дейді. Сіздер барлықтарыңыз жаңағы жәннаттың күтерінен көрінетін ең керемет адамдар боласыздар. Мен сізге қарап ерекше риза болып отырмын. Жаныңыздың, көзіңіздің ұшқыны менің мына жүрегімді тесіп баратыр. Сізге үлкен ризамын. Рахмет. Мен жеңісіне жетіп отырмын. Қазір балдарымның несін көріп отырмын. Соны мына балдар да көрсін. Осылай етіп осыраған балдарын осындай жемске келтірсін. Қымбат апа, бүгін деген ұлпашқым менің ренжімейтін болар, маған өзінің гүлін берді, енді сол гүлді сізге арнап береміз. Сіз соған лайықтысыз. Мұхаммед деген жас қазақты тәуелсіз Қазақстанның төрінен, биігінен, отан қорғаудың жоғарғы сабынан көргім келеді. Сенем және көретініме сенем. Бұл Мұхаммед басқаларға үлгі, бәріңнен де ерекше жақсылық күтем жандарым. Аға, жақсылық күтем. Алла разы болсын жаным. Алла разы болсын. Адам өзі жаратылған кезде жасаған ем өзі бір жүрегіне мейірім береді ғой. Бәрінің де жүрегіне мейірім береді. Бірақ сол мейірімді бір адамдар айналасына басқаларға бере алады. Бір адамдар өзінде ұстап қалады. Ұлпан алып гүлді өзінің
апайына берді. Апайы қатты қуанды, ұлпанда қуанды. Апайы алып ол гүлді сөзіне риза болған қымбат апайға берді. Қымбат апай да сондай қуанды. Қараңыздаршы, қанша адам қуанды. Егер біз жаратушы берген жүрегіміздегі мейірімді осылай бір-бірімізге таратып жүрсек, әсіресе оны балаларға берсек, жер бетінде бәрі де ғажап болады. Айтуға оңай, аман сау болыңыздар. Mm-hmm.